Алтынсарин ауданында тұрғындарға былтыр 70 миллион теңгеден астам жеңілдетілген несие берілген. Жеке кәсібін ашқан азаматтар ауылдастарында жұмыспен қамтып отыр. Дипломмен ауылға еңбек сынды мемлекеттік бағдарламаларды тиімді пайдаланушылар аз емес. Нәтижесінде жұмыссыздық деңгейі едәуір төмендеген. Аудандық мәдениет үйінің хореограф маманы Гүлжаухар Әділбекқызы дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы жұмысқа орналасқан жас маман. Ол оқу бітірісімен аудандық жұмыспен қамту орталығы арқылы тұрақты еңбекпен қамтылды. Бүгінде мәдениет үйінде жеткіншектерді ұлттық би нақыштарына үйретіп жүр. Осындай бағдарламалардың жұмыс іздеп жүрген өзі сияқты жастарға көмегі көп екенін атап өтті. 2019 жылы осы ауданға келіп, аудандық мәдениет үйіне дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша жұмысқа орналастым. Хореограф болып, қазіргі таңда өз мамандығым бойынша шәкірт тәрбиелеп, облыстық аудандық байқауларға қатысып, республикалық халықаралық байқаулардан бірнеше рет жүлделі орындарға ие болып жүрміз. Осы ауданымызда жалпы би өнеріне деген жас дарындардың қабілетін ашуға деген көңіл бөлінуде қатты. Дипломмен ауылға бағдарламасының шарапатын көріп отырған тағы бір жас маман Зайра Нұрбаева 2019 жылы Қостанай медициналық колледжін зертханалық диагностика мамандығы бойынша тамамдаған ол, дипломмен ауылға бағдарламасы арқылы туған ауылына келіп аудандық ауруханаға жұмысқа орналасқан. Жұмысым өзіме ұнайды, еңбекақымда жақсы, дейді ол. Узнала про программу. Дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы 2009 жылдың 1 қаңтарынан бастап жүзеге асырылуда. Біз несиелерді 2010 жылдың қаңтарынан бастап бере бастадық. Жыл басынан бері біздің аудан бойынша 133 баспана берілді. 2020 жылы 70 миллион теңгеге 17 несие берілді. Несиелер негізіне денсаулық сақтау, білім беру, мәдениет саласының қызметкерлеріне берілді. Сонымен қатар 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде көтерме үстемақы да беріледі. Бұл жерде басты шарт несие алушы осы жұмысындағы қызмет өтілі 3 жыл болу керек. Бағдарламаға қатысам деушілер жетіп артылады. Барлығы ашық, электронды үкімет арқылы қабылданады. Мен оқу бітірген соң дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы туралы естіп, қатысу үшін құжаттарымды тапсырдым. 1-2 ай көлемінде құжаттарым мақұлданып, баспаналы болдым. Әкімдік үй берді, жұмыспен қамтамасыз етті. Әке шешем басқа ауылда тұратындықтан мені баспана мәселесі толғандырған еді. Осы бағдарлама арқасында үйге де қол жеткіздім. Айта кетерлігі, осы жылдан бастап жобаға ауылдық округ әкімдіктерінің аппараттарында жұмыс істейтін мемлекеттік қызметшілер енгізілді. Бұл тиісінше мемлекеттік бюджеттің шығыс бөлігін ұлғайтады. Дегенмен жергілікті басқару мекемелерін тапшы мамандармен қамтуға толық мүмкіндік беріп отыр. Гауһар Асанбек, Даниэль Шайынғазин, Мырзабек Жұманов, Қостанай телеарнасы.